Армысыз ардақты көрермен, эфирде ана мен бала және мен қарақат. Біздің бағдарламада пайдалы кеңесте, қызықты ақпарат та, сан тағдырлы кейіпкерде, салиқалы сұхбат та бар. Ендеше бастайық, арнадан ауыспаңыздар. Бүгін бізде қонақта танымал блогер, әйелдерге арналған ажыраспа блогының авторы Айна Досмұхамбет қызы келіп отыр. Айна, ана мен бала бағдарламасына қош келдіңіз және де мерекеңіз құтты болсын. Саламат па, рахмет көп сізді де. Біз жаңа жылды қорытындылап отырмыз. Жалпы 2018 жылға қандай алғыс білдіресіз? Несімен есіңізде қалды? Негізі әрине басымыз аман болып. Осы жылды аяқтағанымызға, енді Құдайға шүкір қасымдағы адамдар қасымда азайып қалған жоқ дегендей, ең басы әрине сол нәрсеге алғысымды білдіретін едім. Бауырдың бүтіндігі дейсіз ғой. Иә, дұрыс айтасыз. Иә, ең басы бауырымыз бүтін, басымыз аман дегендей. Шүкір, шүкір. Енді парақшаңызда жаңа жылды Финляндияда отбасымен бірге қарсы алғым келеді деп жазған екенсіз. Не себептен Финляндия? Мен үшін жаңа жыл бұл аяз, қар, аяз ата. Менің көп жақындарым жаңа жылда Таиландқа кетіп қалғысы келеді. Бір жылы жаққа. Демек жылы жаққа, иә. Иә, меніңше мен балаларыма әрқашанда бір ерекше ертегі сыйлағым келеді. Мен балаларымды жиі-жиі саяхатқа алып шыққым келеді. Енді үшеуін бірге алып шығу әзірше қалтамнан келмейді. Үш баланың анасысыз. Иә. Ой, мінекей. Сондықтан бізде кішігірім отбасылық дәстүр бар. Әр жыл сайын бір баламды шетелге алып шығып отырамын. Тамаша екен дәстүрлеріңіз, лайым. Тілекпенен мүмкіндіктер сәйкес келе берсін дейміз ғой. Тілектердің барлығы қабыл болсын. Сондай ақ, мынау жастардың арасында қазір ажырасу өте көп. Сондай ақ, сіздің жалпы осы мәселеге байланысты арнайы ажыраспа блогы бар екен. Жалпы осы жайында айтып өтсеңіз, жастар не себептен ажырасады? Жалпы осындай блог ашу идеясы қайдан туындады? Кім себеп болды, қалай басталды осыған тоқтасақ? Иә, негізі мен өзім 2011 жылы үшінші балама екі қабат болғанда ажырасып кеттім. Сол кезде ажырасып кеттім. Ажырасқаннан кейін мен ойландым, неге менің отбасым осылай ажырасып кетті, неге басқалар ажыраспады. Соны зерттей бастадым, былайша айтқанда. Енді түрлісі болды, депрессияда болды, болатын нәрсенің бәрі болды. Бірақ мен енді бәрі бітті, құрды, ажырастым деп отырғаннан көрі, неге олай болды, келесе олай болмау үшін не істеу керек дегендей кішігірім зерттеу жүргіздім. Түрлі-түрлі тренингқа да қатыстым, түрлі-түрлі оқуда оқыдым онлайн. Сөйтіп көп нәрсені түсіндім. Не үшін болады екен ажырасу? Және ең басты түсінгенім, тұрмысқа шығу және ажырасу екі үлкен иллюзия. Біз қалай ойлаймыз? Мен тұрмысқа шыққанда өмірім құлпырып кетеді, керемет болады, күшті болады. Атанам қояды маған сөйлегенді, мүлдем басқа отбасы бәрі күшті болады деп ойлаймыз. Бірақ тұрмысқа шыққаннан кейін өзінің проблемалары бар, өзінің қиыншылықтары бар. Соларды адамдар көп жағдайда көтере алмайды да ойлайды. Енді ажырасам болды, өмірім шоколад болады, керемет болады, менің миымды жейтін енем жоқ, күйеуім жоқ деп ойлайды. Бірақ ажырасқаннан кейін өмірдің қандай болатынын көп адамдар айта бермейді. Ал ажырасқаннан кейін, әсіресе мысалы балаларың бар болса, оның проблемасы одан да екі есе көп болуы мүмкін. Демек, ажырасқаннан кейінгі жағдайды, хал-ахуалдың барлығы сізге мәлім. Демек, біздің осы бағдарламаны көріп отырған, әсіресе жас отбасыларға, әртүрлі ойда жүрген қыз-келіншектерге, сіңілілеріңізге, замандастарыңызға не айтар едіңіз? Ең бірінші айтар. Сіздің жалпы проблемаңыз шешілді ме осы ажырасу арқылы? Өміріңіз жақсарды ма осы туралы? Осыған тоқталса. Жақсарды болғанда қалай? Жаман болды деп айта алмаймын әрине. Я өмірім өзгерді деп айта аламын. Өзім өзгердім деп айта аламын. Бірақ ол өзгерістерді ажыраспай да жасауға болады. Міне. Сонда айта аламын мысалы, маған дайректке көп қыздар жазады. Мен сотқа барып, арыз беретін терезенің қасында тұрып, сіздің блогыңызды оқыдымда айналып кетіп қалдым. Ажырасқан жоқпын дейтін қыздар да көп мысалы. Соны зерттей келе, менің ең бірінші түсінгенім, Қарақат ханым, ол ерлі зайыптылар бір-бірімен сөйлеспейді. Бізде диалог құру мүлдем жоқ. Бірінші себеп, диалог құру мүлдем жоқ. Маған әйел адамдар жылады, күйеуім бүйтет, сөйтет, анау ұнамайды, мынау ұнамайды. Мен сұраймын, сен күйеуіңе айтып көрдің бе? Жоқ, мен оны қалай айтамын. Сен күйеуіңе айтпағанда кім айтады? Түсінбейді мені, иә? Түсінбейді. Кейбір кезде маған ер адамдар жазады, менің әйелім өз-өзін күтпейді, киім алба жұлба, бүйтіп-бүйтіп, Айна ханым, мүмкін сіз оған айтасыз дейді. Мен айтамын, сіз айтып көрдіңіз бе? Жоқ, мен қалай айтамын дейді. Сіз айтпағанда кім айтады?
әйел адамға бірдеңке ұнамаса, ол достарын айтады, құрбыларын айтады. Ер адамға бірдеңке ұнамаса, ол іште сақтайды, не болмаса тағы да бар. Ал арада диалог жоқ. Сонда әйел адам өзінің еріне не керек екенін білмейді. Ер адам өзінің әйел адамына не керек екенін білмейді. Ал ортадағы сол шиелені сол ұлғая түседі уақыт өте келе. Ұлғая түседі. Аралары сонда ешқандай бала да ортадағы бұл мәселені шеше алмайды, біріктіре алмайды. Әрине, жалпы ер адамды баламен сақтап қалу деген ең үлкен ақымақтық. Осылай ғой, көбіне әйелдердің осы мәселені осылай ойлайды. Баланы дүниеге әкелсем, бірнеше бала тусам қатарынан, мен солай ұстап қаламын, қайда барады дейсің деген. Түсініктің барын біз жоққа шығара алмаймыз. Және тағы не себеп болуы? Енді көп жағдайда адамдардың жауапкершілікті алмауы. Мысалы, ер адам жұмыс істегісі келмейді дейді. Көп әйелдер жазады, ер адам менің жұмыс істегісі келмейді дейді. Болды. Сонда ол не үшін үйленді, не үшін отбасылы болды. Енді сен әйелді алғаннан кейін оған жауаптысың, балаларың бар, иә, сондай сияқты. Мүмкін ол бұл жерде мүмкін ата-ана тәрбиесі де бар шығар. Үшінші жағдай, заман өзгерді, ал біздің салт-дәстүріміз өзгерген жоқ. Сол баяғы ене келін мәселесі. Ал қазір мысалы экономикалық тұрақсыздықта өмір сүріп жатқанда ер адам да, әйел адам да ең өкініштісі, әйел адам да үйге қалай ақша алып келу мәселесін ойлайды да, мысалы. Сөйтіп аралары қашылады да, жақсы нәрсе істеймін деп, жаман нәрсе істеп алады. Рөлдері ауысып кеткен. Рөлдері де ауысып кеткен, иә, сондай да бар мысалы. Демек, сіздің үндеуіңіз ажыраспау керек. Иә, ажыраспастан бұрын. Иә, ажырасудан бұрын сол мәселелердің барлығы жалпы ажыраспай. Алдын алу жұмыстарын жасау. Иә, ажыраспай шешілмейтін мәселе жоқтың қасы. Мысалға, қандай ол алдын алу жұмыстары? Ең алдымен өз-өзіңмен жұмыс. Бізде керемет пән бар мектепте, өз-өзін тану. Бірақ біздің ата-аналарымыз не дейді? Ай, апай, алып тастаңыз, оның орнына математиканы қойыңыз дейді. Елдің бәрі математик болатындай. Бірақ бала өз-өзін танымайынша, мен неге мысалы көңілім жоқ? Мен қай кезде қуанамын? Адам өз-өзін білмейді, сондықтан өзінің не үшін ренжитінін білмейді. Неге мысалы күйеуі кешкенде әйелі ренжиді, ол білмейді. Не үшін қызғанады? Білмеймін. Әйтеуір ішімде бір қызғаныш сезім бар деп. Бірақ білмеймін деген жоқ, оны зерттеу керек. Өз-өзімен жұмыс істеу керек. Құдайға шүкір қазір мысалы тренинг деген көп, марафон деген көп. Тым көп. Ақылы, ақысыз. Тым көп болғанда, ең болмағанда сен соны істеп бастағанда, бұл сенің өзгеремін дегенге бірінші қадам болады. Бірақ сізді қорқытпай ма мысалға осы өте көп деген ақыл айтатын, елге өмірдің бақыттың кілтін, жолын түсіндіретін психолог ба, әртүрлі саладан мысалға сол психология ешқандай қатысы жоқ. Ал былай қарасаң, өздерінің жеке өміріне қарасаң, сондай бір айтарлықтай, қызғарлықтай жағдай емес. Өздерінің отбасында біраз шешілмей тұрған мәселелерді көріп тұрып, ол елге ақыл айтады. Бір нәрсені айтқым келеді. Мысалы, олимпиада, спорт олимпиадасына, мысалы, чемпиондарын дайындайтын бапкерлер өздері олимпиада чемпиондары емес. Өздері олимпиада чемпионы болмай, спорттан әлем чемпиондарын дайындап жатыр. Бұл демек не деген сөз? Кейбір кезде сен өзің ондай болмауы мүмкін, бірақ сенің Алланың берген бір қабілеті бар, сен оны түсіндіре аласың. Мен ажырасқанмын, бірақ мен бірнеше отбасын сақтап қалдым. Жақсы, сіз айтып отырсыз, көптеген отбасылардың сақталып қалуына ықпалын тиіттесіз. Енді өз отбасыңыздың сақталуына неге көмектеспейсіз, неге күш салмадыңыз? Ол себебі менің бұл трансформациям ажырасып кеткеннен кейін басталды. Ажырасқан айна ол бір бөлек. Сонда жолдасыңыз үйленіп кетті ма? Иә, ол жолдасым үйленген, оның қазір екі баласы бар, құдайға шүкір бәрі жақсы. Басқа отбасын құрып кетті. Әрине, ол басқа отбасын құрып кетті. Жоқ, мен әзірше отбасын құрған жоқ. Ажырасқан кезде көбіне балаға, ортадағы балаға үлкен ол кәдімгідей қиын болады. Қай жағынан алып қарамағанда бала қиналады, зардап шегетін демек балалар дейміз, иә? Сіздің балаларда қалай? Қандай қиындықтар болды осы кезеңде? Ол әрине қаншалықты қиын болғаны олар өскенде белгілі болады. Себебі біз балалық травма дейміз ол мысалы. Ертең ол бола ма жоқ па? Өкінішке қарай мен білмеймін. Болған іс болды, бірақ мен барынша оны жұмсақ қылуға тырыстым. Менде мысалы болды, сен әкелеріңді көрмейсіңдер, сен балаңды көрмейсің, келме, менен саған ештеңе керек жоқ деген қадамдар менде болған жоқ. Меніңше бұл логикаға сыймсыз нәрсе. Сен ажырастың, бірақ ата-ана ретінде сендер өмір бақи бірге болып қаласыңдар. Демек әкелерімен араласып тұрады. Үлкен қызым қазір Назарбаев зияткерлік мектебіне түсуге дайындалып жатыр, сондықтан әкесінің үйінде тұрады мысалы.
өте жақсы қарым-қатынас бар, жақсы балалардың қарым-қатынасы жақсы. Ешқашан мен оған сен баланы көрмейсің деп айтқан жоқпын. Қайта әкелеріне итермелеп, араластырып, қазірдің өзінде, мысалы, мектепте бір аквапарк, кинотеатрға барайық десек, мен бірінші айтам, бірінші әкелеріңнен сұраныңдар. Әкелерің рұқсат берсе, барыңдар деймін. Бізде бірдеңке болса, мен әкесінің авторитетін қазірдің өзінде жоғары қоямын. Әкеге деген қарым-қатынас баланың ол анаға байланысты болады. Ана сенің әкең жаман деп тәрбиелесе, ол әкесі қаншалықты жақсы болса да жаман. Оның екінші әйелін туралы да мысалы дұрыстап түсіндіріп айттым. Қарым-қатынастар өте жақсы. Біздің балаларда мен бірде бір сұрағына өскенде жауап берем деп айтқан жоқпын. Мен барлық сұрақтарына нақты қалай жауап берем, солай жауап бердім. Болғаныс болды, енді содан кейін жағдайды жақсартуға бір әрекет жасамадыңыздар ма? Неге бірден осындай түбегейлі шешім қабылдадыңыздар екен? Ол кімнің шешімі болды? Жалпы ажырасу кімнің шешімі болды? Ол менің шешімім болды. Ол кенеттен ойланған шешім болған жоқ. Сондықтан менде өкініш жоқ. Осындай шешімге итермелеу үшін қандай ер азамат бойынан не көру керек әйел? Бізде не себеп болуы мүмкін деген? Біздің тәрбиеміз екі бөлек. Біздің өмірге деген көзқарасымыз екі бөлек. Сіздер махаббат болып қосылған жоқсыздар? Махаббат болып қосылған. Қанымай қосылған жоқ. Жоқ, біз үш жыл бойы кәдімгідей махаббат болып қосылды. Иә, біз аяқ астынан қосылған жоқпыз. Біз үш жыл кәдімгідей кездестік. Енді басқа адамға... Сіз сонда демек толық танымай жолдасыңызға тұрмысқа шықтыңыз? Иә, толық танымай. Одан басқа енді араға түскен адамдар да бар. Оны да жоққа шығаруға болмайды. Егер араға ешкім түспей екі адам болса, ол мәселе шешуге болады. Ал үшінші адам болса, ол өте қиын, себебі ол үш адамның шешілетін мәселесі. Жақсы, спортта да біраз жетістіктеріңіз бар екен. Соған тоқталсақ, жалпы спортпен қашаннан бері доссыз? Енді қарқынды спортпен бір жарым жыл бұрын айналысып бастадым, мен жүземін. Жүзгенде я ашық суда, яғни теңіз, мұхит, со жақтарда әлемдік өздерінің сайыстары бар. Соған барып, ол енді әрине жылдың жыл мезгілдерінде, ал қазір кезде мысалы аптасына екі рет бассейнде тренировкаларым бар. Тамаша. Я бұған дейін былтыр Испанияның Бенидорм қаласында 5,5 шақырым жүздік. Осы жылы Түркияда, Босфорда, Азиядан Еуропаға 6,5 шақырым жүздік. Одан басқа Ыстықкөл бар, Қапшығай бар, енді түрлі-түрлі ондай жарыстар бар. Құдай қаласа, келесі жылы да бір 2-3 жарысты мақсат етіп отырмыз. Негізгі мамандығыңызды білсем бола ма? Мамандығым IT маманы, инженер геотехник. Қазіргі істеп жатқан жұмысымда мамандығыма сай, бағдарламалау мектебінің директоры. Сіз өзіңіз қандай бала болдыңыз? Сіздің әкеңіз белгілі саясаткер Дос Көшім ағамыз, иә? Қандай тәрбие алдыңыз? Жалпы бала тәрбиесіндегі ұстанымдары қандай еді ата-анаңыздың? Ата-анамның бала тәрбиесіндегі ұстанымдары меніңше ең жақсы болған сияқты. Себебі олар бізге толыққанды бостандық берді деп айта аламыз. Бостандық берердің алдында тәрбие берді. Себебі бостандық берсең, ол бала ойына келгенде жасай береді. Біз ерте кітап оқып бастадық. Біздің жанұямызда барлық кітап оқитын, ата-анасы кітап оқыса, баласы да одан кетпейді. Мен үшінші сыныптан бастап, мен өте көп кітап оқыдым. Кітаптардан бала өте көп тәрбие алады, дұрыс кітап оқыса. Дұрыс айтасыз. Одан басқа, әкем бізбен жиі сөйлесетін. Ол бізге бүйтіп сөйтіп ешқашан айтпайтын. Бірақ ол келіп айтатын, мысалы әлі ойымда қалған бір нәрсе бар, сен өз істеп жүрген ісіңде номер бір болу керексің. Сен сантехник болғың келе ма, сен сантехник бол. Бірақ сен Қазақстандағы номер бірінші сантехник бол. Ертең адамдардың трубасы сынып қалғанда, олар бірінші сені ойлау керек дейді. Сен заңгер болғың келе ма, барлығы ол жаққа түсіп жатыр деп ойлама, сен заңгер бол. Бірақ номер бірінші заңгер бол Қазақстанда дейді. Сенде өмірде мақсат болу керек дейтін нәрселерді айтатын. Ешқашан әкеміз бізге қол көтерген емес. Ешқашан әкеміз дөрекі сөйлеген емес. Қатты сөйлеген емес. Анаңыз туралы не айтасыз? Өте ризамын анама. Ерте жастан тамақ дайындап үйреткен үшін. Мысалы, келін болып түскенде мен қолымның бәрі келеді. Қандай керемет. Неше жасыңызда келін болдыңыз? 20 жасында келін болдым. Иә, нан жаюда, кір жууда, қалада өстім. Ішек қарын тазалауда, қалада өстім. Қой союда бәрі қолымнан келеді. Ой, қандай керемет. Анам соның барлығын үйретін, яғни үй шаруасын, сосын әкеміздің алдында ешқашан пижамамен жүрмеу дейтін сондай секілді нәрселерді әрқашан да анам маған үйретіп отбасына тән. Сіздің балаларыңыздың тәрбиесіне араласа ма ата-анаңыз? Жоқ, араласпайды. Олар маған баланы қарауға көмектеседі. Әрине, иә, бірге тұрамыз. Бірге тұрасыздар? Бірге тұрамыз. Анам өте дисциплинадан жақсы көретін адам. Нешеде жату, нешеде тұру керек. Мен сәл балаларды бостай. Мен айтам, түнгі екіде жатқым келе ма,
проблема жоқ, түнгі екіде жат. Бірақ таңертең алтыда оятқанда ыңқылдамай тұрасың. Болды. Әңгіме жоқ. Таңертең деп кішкене бассайтам, сен кеше түнгі екіде жаттың ғой, болды. Сол кезде келесі күні бала біледі. Мен екіде тұрсам, мен уже ұйықтай алмаймын. Өз санасымен түйсіну керек дейсіз ғой. Иә, жалпы менің бала тәрбиесінде ұстанатын нәрсе, мен олармен өте көп сөйлесем. Балаға өзіне шешім қабылдауға мүмкіндік беремін. Сізді балаларыңыз не қай қылығымен ренжітуі мүмкін? Мені балалар еріншектігімен ренжітуі мүмкін. Мен әрқашан айтатын екі нәрсе бар. Олай көрініс табады еріншектік. Мысалы, мен көрем, балам ақылды. Мысалы, математикасын жақсы, қазақтың бәрі жақсы, бірақ сабақ оқысы келмейді. Сол кезде мен айтам, сенің ақылды болғаннан не пайда, сен сабақ оқығың келмейді, сен ерінесің. Бұл өмірде ең жаман нәрсе меніңше, бұл еріншектік және өтірік айту. Миллионермен, мысалы, еден сыпырып жүрген адамдар екеуі, екі қолы бар, екі аяғы бар, бір мұрны бар. Оларды бір-бірінен ажырататын тек қана олардың талпынысы, ерінбегені мысалы. Сондай нәрселерді мен балаларыма өте көп түсіндіремін. Сөзіңіз аузыңызда, мысалға мейірімді бол дегенді біз айтамыз, мейірімді болу, көркем мінез дегенді айтамыз. Бірақ табиғат жаратқаннан саған жаратылысыңда бар бір мінез болады да, ол тұйықтық болу мүмкін. Ол жалпы өзің негізі салмақты, сабырлы болу мүмкін табиғатыңнан. Бірақ жаңағы айтқан мейірімділікке бір шуағыңды төгіп, сен ойлағандай мінезді сен сол көрсете алмауы мүмкін. Демек, адам өзін өзі тәрбиелей ала ма? Адам өз-өзін тәрбиелей алады. Өзгере ала ма жалпы? Өзгерте ала ма өзін? Әрине. Ең жалпы адамдардың көп қателесетіні былай айтады, адамды өзгерту мүмкін емес дейді. Мен айтам, адамды өзгерту мүмкін емес, бірақ адам өзін-өзін өзгерту мүмкін. Сен түсіндірсең, адам өзі өзгерем десем, ол өзгереді. Мысалы, осы жерге мен кәдімгідей астын сызып тұрып тоқталғым келеді. Құрметті, құрметті оқырмандар, ол менің Алладан берген мінезім осындай, менің анам сондай болған, әкем мен осындай болып қаламын деген пікірден аулақ болыңыздар. Адам өзгеруі, өмірін өзгерту өз қолында. Дейміз ғой. Бәрекелді, рахмет. Болашақта алдағы уақытта тағы да өзіңіздің құлыншақтарыңызбен танысамыз деп ойлаймыз. Бағдарламамызда көргіміз келеді. Айтарыңыз әлде көп сияқты, сондықтан да шын жүректен бақыт тілеймін. Барлығы жақсы болсын.